Өткен жылдан бері кәсіпкерлік саласында тауар айналымын реттеу үшін үш компонентті біріктірілген жүйе енгізілді. Қарапайым тілмен айтқанда, бұл бұрыннан қолданып жүрген есептік кассалық машина, алайда оның ақпаратты бекіту мен тарату, карта арқылы төлемдерді қабылдау функциялары бар. Тағы бір ерекшелігі сауда процесін автоматты түрде қадағалап отырады. Жүйе бойынша тауар чекті шығармағанша дейін сатыла алмайды. Жаңашылдық жеке кәсіпкерлік үшін салықтық есеп жүргізуді біраз жеңілдетеді. Что нужно для использования ТИС? Первое. Необходимо зайти на сайт Комитета государственных доходов. Үш компоненті біріктірілген жүйені қолдану үшін мемлекеттік кірістер комитетінің сайтына кіріп, жүйе ұсынған үш модельдің біреуін таңдау керек. Екінші, жүйені құрастырушысы мен байланысқа шығу керек. Одан кейін салық төлеуші кабинетіне кіріп, жүйені мемлекеттік кірістер органдарында тіркеу қажет.